бір адамға 10 сим карта бұдан артық қажет емес бұл цифрлық даму министрі Жаслан Мадиевтің жауабы күні кеше мәжілісте цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі вице министрі асхат оразбеков сим карта сатуға шектеу қоюды ұсынған еді на мой взгляд қазір бұл тұрғыда қандай бір шешім қабылданған жоқ бірақ сарапшылар ретінде менің ойымша әр әрқайсымызға оннан артық сим картаның қажеті жоқ бұл көлем бір адамға жеткілікті бірақ оны сарапшылар қауымдастығы мемлекеттік органдар талқылайтын болады соның нәтижелері бойынша ұсыныс енгізілмек айта кетейік бүгін парламент мәжілісінде цифрлық кодекс жобасын әзірлеу бойынша ашық код сараптамалық алаңының таныстырылымы өтті ұсыныстар талқыланды министрдің айтуынша мұндай құжат басқа мемлекеттерде жоқ цифрлық кодекстің ішінде жасанды интеллект электронды кілт және басқа да мүмкіндіктерді одан әрі жетілдіру көзделген